Қайырлы кеш, қадірменді Қазспорт арнасының телекөрермендері. Біздің арна Олимпет футболдан Қазақстан Кубогы ойындарының көрсетін әрмен қарай жалғастырады. Және Жамбыл жері Тараз қаласы орталық стадионнан репортажымызды бастап отырмыз. Жергілікті Тараз командасы Тобылға қарсы кездесу өткізеді. Бұл С-тобы Тобылдан бөлек Ақтөбе мен Мақтарал және Тараз командалар бұл топқа жайғасқанда айта кетейік. Ал матч у нас начинается. Футболисты Тараза в традиционной белой форме. И разводят мяч центрального круга. Алекс Джуниор сразу же мяч пытается вперед скинуть партнером головой. Ну и давайте, пока будет время. Таки Жумабек сейчас зарабатывает штрафной в окружении нескольких соперников. Хуантаев делает подачу штрафную. Здесь мяч не доходит. Один Мухаммеда Карамана и отбиваются. Стадионда болатынын айта кетейік. Міне қазір жамбылдықтардың және бір шабуылы. Абылайхан Жұмабек қақпашының жанынан асырып тастаған. Шпаковский қайтып үлгерді. Және Ермек Қуантаевтың қақырата тепкен добы қақпадан әлде қайда биік кетті. Ермек шамалы асығыстау қимылдады. Осы жерде салқынғанды әрекет еткен кезде басқаша нәтижеге қол жеткізу де мүмкін еді. Бірақ қараңыздар, осы тұста қақпашының үстінен асырып күшке салып теуіп қойды. Сондықтан да Ермектің соққысы әлде қайда биік кетті. Оның алдында Абылайхан Жұмабектің де жақсы мүмкіндігі болған еді. Міне қазір Қуантаевтың мүмкіндігі. Тараз командасында бұл ұжым сапында Ермек Қуантаев бүгін негізгі құрамда алаңға шығып отыр. Елдос Ахметов секілді мықтыларды біз байқап отырған жоқ. Оларға өнер көрсетеді. Бектас Нұрдәулет ортаға қарай. Қазір Абылайхан Жұмабектің пасынан алғашқы гол. Алғашқы гол Дінмұхаммед Қараман. Қадірмен көрермендер, кездесудің 14-ші минутында Тараз командасын есепте алға шығарды. Қарсыласымен алмасып алған Дінмұхаммед Қараманның пасы да. Да, Димаш Караман забивает этот гол. Первый гол в этой встрече. Смотрим еще раз повтор, как это произошло. Второй его гол в этом сезоне во всех турнирах. И первый, следовательно, непосредственно в Олимпет Кубке Казахстана. И вот эта связка с Абылайханом Жумабеком. Ну как же, два воспитанника Тараза сейчас прекрасно взаимодействовали в чужой штрафной. И выводит жамбыльца вперед. Это точный удар Динмухаммеда Карамана. Бектас Нурдаулет. Дальше вперед. Динмухаммед Караман очень технично сейчас снова разбирается с соперниками. Караман уже штрафной. Караман делает прострел. И вот сейчас будет ли удар? Гол! 2-0. 2-0 забивает ворота команды. Причем ворота своей родной команды. Ермек Куантаев, 31-летний защитник, уроженец Костанай. Для него этот матч особенный, потому что именно в Тоболе начиналась его карьера. Именно таким же молодым футболистом, как его сегодняшние соперники, он был в конце нулевых, когда дважды становился чемпионом среди команд дублирующих составов. Ну а затем несколько лет он отыграл и за основной состав, провел 97 матчей в футболке Тобола, забил 2 мяча, сделал столько же ассистов. Ну и вот так вот. Но здесь әдеттегідей Дінмұхаммед Қараман нүктеде тұр. Бұл стандартты орындауға айбаланға асырылған пас. Тағы да Гадрани белсенді. Кез келген жерде допқа бірінші ұмтылып баспен соққы жасауға тас түйін дайын тұрады екен Гадрани. Ал қазір қақпашы Шпаковский допты ойынға қосып болғаннан кейін бірінші таймды аяқтауға да болатын шығар. Ортаға қарай міне асырды және бірінші кезең осылайша аяқталды. Начинается второй тайм, тем временем как раз таки игроки Тобола развод мяч центрального круга. Оң қапталмен қазір айбаланға қарай асырылған пас және соққы Алекс Джуниор. 3-0 Тараз командасының пайдасына.
Девайтыңыз келген еді. Алекстің мұна жоқ. Көңілгей тамаша. Офсайт емес. 3-0. Нұркен Мазбаевтың командасы осылайша ірі есеппен қазір тобылды тізе бүктіруде. Топта, бұл топта бірінші орынға шығатындай мүмкіндігі бар. Қазақстан, Олимпиад Қазақстан клубыға ережесі бойынша екі команда келесі кезеңге шығады. Міне оның алдында Ерсұлтан Қалдыбековтың тепкен добы қорғаушыға тиді қақпа бағанасына. Одан кейін Алекс Джуниордың тепкен добы Владимир Шпаковскийдің қолына тиді де қақпаға кіріп кетті. Қақпашының енді шамал тағы қаттырақ секіргенде қолдың күші жетпей қалды. Алекс Джуниор қарсыласқа соққы жасауға мүмкіндік бермеді. Көтеруге болады. Не, айбаланға асырылған пас және гол. Гол қадірменді көрермендер. Тобыл абырой голын соқты. Нұралы Жақсылықов назарларыңызда. Нұралы Жақсылықов бір сағат аяқталар тұста. Яғни 60-шы минут аяқталар тұста. Өзінің командаласы Бекзат Ермекбаевтың асырған пасына бірінші болып жетті де баспен соққы жасады. Алыс бұрышқа Мұхамеджан Сейсен қақпасына қарай жасалған бірінші дәл соққы еді. Қақпашы қайтара алмады. Осылайша есеп айырмасы қысқарды. 1-3 енді Тараз командасы допты ортадан ойынға қосады. Гол престижа в исполнении Нурали Жақсылықова, того самого, о котором мы вам говорили еще в первом тайме. Кстати говоря, все тот же Караман. Снова он с мячом. Передача вперед на уровне Жакапа Хожамберда. Теперь чуть больше активности будет в атаке после произведенных замен. Лука Гадрани. Лука Гадрани всех обыграл центральный защитник. Какой гол забивает Гадрани. 4-1. Ух ты, сегодня уже несколько раз отмечали на его рвение, как он классно идет вперед, будто прирожденный игрок атакующей линии. И как сейчас классно, здорово разобрался в этой ситуации Гадрани. Чудеса дриблинга а-ля Лионель Месси. Но... 4-1. Таким образом, уже еще доходит до разгромного. Смотрите, от одного ушел, от второго. Здесь даже Байдавлетов не стал ногу выставлять в попытке остановить габаритного грузинского защитника. Гадрани вот так в ближний угол прошивает Владимира Шпаковского. Второй гол Гадрани в этом сезоне. Это и будет Байтана. Направо. Без суеты. Сейчас действует футболист Тараза. Еще одна подача штрафную. Шахметов, будет ли удар? Это гол Марат Шахметов. 5-1. Здесь и Жакоб Кожамберды был близок к тому, чтобы головой замкнуть эту передачу с правого фланга. Но в итоге именно Марат Шахметов на добивании подоспел первым. Никакого положения вне игры здесь не было. Забивает пятый гол игроки Тараза. Ну и второй за достаточно непродолжительный. Марат Шахметов мергендігімен көзге түсті және есебірлене түсті 5-1. Осы жерде тобыл командасының қақпашысы Владимир Шпаковский допты ұстап қақшып ала алмады. Марат Шахметов осы олқылықты орынды оңтайлы пайдаланды да есептегі айырманы ұлғайта түсті. Мақтарал бар әлі. Осы 16-сында Мақтаралға қарсы матч бар сырт алаңда. Бауыржан Байтана! Бағана Дінмұхамед Қараманның қолынан келмеген дүние қазір Байтананың қолынан келді. Бауыржан шиіріп тұрды да алыс бұрышқа қарай допты жіберді. Тура 9-дыққа топ ете қалды. 6-1. Тараз командасы тағы да гол соқты. 6-шы мәрте анжығасы майланды жергілікті футболшылардың. Қараңыздар, енді мұндай соққы жасалған сәтте қақпашылардың ешқандай да мүмкіндігі болмайтыны о бастан белгілі. Осы турдағы ең әдемі голдардың бірі
болатында шығар. Бауыржан Байтананың бұл тарс еткізген нәтижелі соққысы. Бауыржан Байтана. Байтана. 7-ші голды соғуға жақын болған еді. Тобылдың қақпашысы Владимир Шпаковский қайтарды. Қауіптің бетін сейілтті. 20 секундтай уақыт бар. Не қараңыздар, тура қақпашымен бет-бет келді. Алдында Бауыржан Байтана тепті, бірақ матч ресми аяқталды. 6-1.